Сәлеметсіздерме, менің есімім Арман болады. Менің қазір көтерейін деп отырған мәселем ол жастардың белсенсіздігі. Яғни жастар қазір көп деген мәселелермен айналысады, мысалы оқиды, немесе жұмыс істейді. Менің топтастарым оқудан басқа олар тек қана жұмыс ақша табуды ойлайды. Бұл үлкен мәселе деп білемін, себебі болашақ ол жастардың қолында. Әл-Фараби бабамыздың тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы деген сөз бар. Яғни тәрбие болмаса, онда ол елдің, ол қоғамның ары қарай дамуы болмайды. Сондықтан да қазіргі жастарға, өзіме қатар жастарға айтарым, сіздер көшбасшы болуға ұмтылыңыздар. Яғни біз барлығымыз біліксек, барлығымыз көшбасшы болсақ қана, біз бір мәселені алып, алға тартып, қоғамды дамытамыз. Көшбасшы болу деген не? Көшбасшы болу деген ол екі нәрсе. Яғни біріншісі ықпал ету, екіншісі қызмет ету. Осы қасиеттерді бойға ала отырып, біз қоғамды қазір өзіміз өмір сүріп жатқан ортаны өзгертетін болсақ, біз үлкен жетістіктерге жетеміз. Яғни менің осы мәселем ол жастардың белсенділігі. Мен осы видео арқылы өзімнің топтастарыма осындай жолдау айтқым келеді. Яғни сіздер белсенділік болыңыздар, тек қана оқу немесе жұмысқа көп көңіл бөле бермей, басқа өздеріңізді дамытумен айналыссаңыздар деген үміттемін. Рахмет.